Құрметті көрермен, біз бүгін Google аккаунт ашуды үйренеміз. Жалпы Google компаниясының адам өмірін жеңілдетуге және оның жұмысының тиімділігін арттыруға арналған көптеген қызметтері бар. Ең бастысы, бұл қызметтерді пайдалану үшін сіз тек қана бір ғана аккаунтты қолданасыз. Яғни электронды поштаны пайдалансаңыз немесе YouTube желісінде отырсаңыз, сонымен қатар әртүрлі тесттер, презентациялар жасап, файлдармен алмассаңыз, барлығына бір ғана логин және құпия сөз қолданылады. Және де аталған қызметтерге сіз әртүрлі құрылғылардан, яғни смартфон, планшет, компьютер, ноутбуктен кіре аласыз. Енді Google аккаунт ашуға нақтырақ тоқталайық. Біріншіден, біз Google аккаунт ашу үшін gmail.com сайтына кіреміз. Ол жерде оң жақ жоғары жақта аккаунтты тіркеу батырмасы бар. Соны басып, келесі бетке өтеміз. Жаңа бетте аккаунтты тіркеуге арналған форма бар. Мұнда сіз өз атыңызды, тегіңізді енгізіп, Gmail электронды поштаңыздың атауын ойлап табасыз. Сонымен қатар құпия сөз ойлап енгізесіз. Ескертетін жайт, құпия сөз берік болу керек. Яғни ол бас, кіші әріптерден, сандардан және символдардан тұрса, аккаунтыңыз қауіпсіз болады. Қазір мен тиісті жолдарға қажетті мәліметті енгізіп тіркелемін. Барлық мәліметті енгізген соң, әрі қарай батырмасын басамын. Келесі бетте сізден телефон номеріңізді қосымша электронды поштаңыз болса енгізуді сұрайды. Бұл екі пункт міндетті емес. Толтырмасаңыз да болады. Бірақ егер болашақта аккаунтыңызға логин мен құпия сөзді ұмытып қалсаңыз, осы телефон номермен қосымша пошта арқылы бұғаттан шығаруға болады. Одан кейін туған күніңізді, айын, жылын енгізіп, жынысыңызды ер не әйел деп көрсетесіз. Содан соң әрі қарай батырмасын басасыз. Сіз бұл жерде құпиялылық саясатына сәйкес аккаунтты пайдалану шарттарымен танысып, соңғы жағында олармен келісу батырмасын басуыңыз керек. Бірер сәттен соң сізге тіркелу туралы хабарлама шығады. Бәрекелді! Сіз жаңа Google аккаунтқа ие болдыңыз. Енді аккаунттың атауын тексеру үшін жоғары оң жақта орналасқан есіміңіздің бірінші әрпі көрсетілген суретке басыңыз. Тіркелген электронды поштаңыздың адресі осындай болмақ. Сонымен қоса профильдің суретін ауыстырып, өзіңіздің фотоңызды қоюға болады. Компьютерде сақталған алдын ала дайындалған суретіңізді таңдап, оны жүктеп қоюға мүмкіндік бар. Неге көп адамдар Gmail поштасын таңдайды? Оның бірнеше басты себептері бар. Соған тоқталып өтейік. Бірінші, қауіпсіздік деңгейі өте жоғары. Gmail поштасында барлық жұмыс жоғары деңгейдегі қорғанысы бар арнайы HTTPS протоколдар арқылы жүзеге асырылады. Екінші, үлкен виртуалды кеңістік. Поштаға тіркелген кезде 15 гигабайт көлемінде тегін кеңістік беріледі. Демек, сіз қажетті хаттарыңызды, сурет, бейне материалдар және тағы басқа ақпаратты сақтай аласыз. Үшінші, мықты спам фильтр. Мазаңыз бен уақытыңызды алатын хаттарды Gmail дер кезінде анықтап, поштаңызға қоқыс жәшігіне айналудан сақтайды. Төртінші, Gmail арқылы телефон шалу. Яғни алдын ала телефон номеріңізді тіркеп, кез келген адамға поштадан шықпай хабарласып сөйлесуге болады. Бесінші, әмбебап құпия сөз. Жоғарыда атап өткендей, Gmail'да ашылған бір ғана аккаунтпен көптеген Google қызметтеріне қол жеткізуге болады. Сонымен, сіз бүгін Google аккаунт ашуды үйрендіңіз және оның артықшылықтары туралы білдіңіз. Келесі пайдалы бейнероликте кездескенше.